Қауынды қай кезде жеген дұрыс, қай уақытта таза піседі, қауынның иммунитетке пайдасы және қауынның зияны қандай? Мінекей осы туралы бүгін керемет мәліметтерге ие бола аласыздар. Қауын бұл асқамақ тұқымдасының бір жылдық шөбі. Қауын дақылы оның туысы қияр, асқабақ және қарбыз. Қауын десерттік көкөніс болып саналады. Ол дүкен сөрелерінде басқа үлкен жидек қарбыздың жанында көрсетіледі. Бірақ біз бұл өнімді жидек немесе жеміс деп ойлауға дағдыланбағанбыз. Бұл жидек пайдалы микроэлементтердің, витаминдердің және тіпті сіңірілетін алтынның көп мөлшерінің ең дәмді көздерінің бірі болып саналатынын білесіз бе? Ол өте пайдалы, дәмді болатын тағы бір рет дәлелдеді. Бұл жидекті шамадан тыс жеу өте оңай және бұл өз кезегінде теріс салдарға әкеледі. Дұрыс тамақтану тұрғысынан қауынның адам денсаулығына пайдасы мен зияны туралы білгіңіз келе ме? Қауынның жалпы пайдасына келетін болайын. Қауын адам ағзасының көптеген жүйелері мен мүшелеріне емдік әсер етеді. Жемістің пайдалы қасиеттері денсаулығымыз үшін керемет болмаса, бүкіл дененің қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Сонымен ол қандай қасиеттермен әйгілі екен? Жүйке жүйесін нығайтады, көңіл күйді жақсартады. Қауынды құрайтын компоненттердің арқасында жиек серотониннің немесе қарапайым тілмен айтқанда бақыт гормонының өндірісін ынталандырады. Сондықтан қауын стрессті, түрлі жүйке аурулары мен ұйқысыздықты жеңілдетеді және алдын алады. Сіз бұл дәмді жидектің бірнеше бөлігін жегеннен кейін көңіл күйдің жақсарғанын және энергияның көтерілгенін байқадыңыз ба? Қан айналым жүйесінің жұмысын жақсартады. Қауын құрамындағы ферменттер гемопоз процестеріне қатысады. Сондықтан бұл жидек анемия мен гемоглобині төмен, ойық жаралары және ауыр операциядан емделіп жүрген адамдар үшін тамаша өнім болып табылады. Ағзаны тазартады. Бұл жидек талшыққа бай және ас қорыту процестерін қалыпқа келтіруге және ішектің қолайлы микрофлорасына ықпал ететін, денені ауыр металл тұздары мен радиоактивті заттардан тазартатын басқа да пайдалы компоненттерге өте бай. Қауын керемет және ең бастысы табиғи тазартатын өнім. Сонымен қатар жасартатын әсері бар. Қауын массасында көп мөлшерде болатын кремний мұндай әсердің болуына жауап береді. Бұл дәнекер тінге өте пайдалы. Кремний физиологиялық процестерді реттейді. Терінің, шаштың және дененің барлық қатты тіндерінің жақсы күйін сақтайды, қартаю процесін баяулатады. Бұл элемент сонымен қатар жүйке жүйесін нығайтады. Қауын целлюлозасында А дәрумені және бар. Бұл оны дененің барлық бөліктеріне жасартатын маска ретінде пайдалы етеді. Қауын маскасы теріні қоректік заттармен нәрлейді. Оны серпімді және жұмсақ етеді. Пигменттерді, безеулер мен сепкілдерді кетіреді. Мұның бәрі көптеген жылдар бойы жастықты сақтауға мүмкіндік береді. Демек, қауын косметологияда кең пайдаланылады. Ерлердің потенциалын жақсартады және әйел проблемаларына көмектеседі. Қауын дәлірек айтқанда оның дәні жаңа ерлердің жыныстық құмарлығын ынталандыратын күшті афродизиак. Әйелдер үшін жидек фолий қышқылының құрамында пайдалы. Ол жүктілік кезінде және менопауза кезінде өте тиімді. Суық тигенде көмектеседі. Қауын құрамында С витаминінің болуына байланысты қандай да бір инфекция түсетін болса, аппетитті аша отырып, сол суықты сыртқа айдап шығара алады.
Қосымша айта кететін зат, қауынды қалыпты мөлшерде қабылдау емес, яғни күнделікті қабылдаған, ол организмнің иммундық жүйесін ынталандырады, көру қабілетін жақсартады және көру органдарының түрлі ауруларының алдын алады. Антибиотиктердің уытты әсерін төмендетеді, қан қысымын төмендетеді, сүйектерді нығайтып, іш қату және шөлді басады. Қауынды тым ерте пайдаланғаннан немесе қандай да бір көп пайдаланғанның арқасында ол жидек өз зиянын тигізеді. Бұл жидек соншалықты дәмді, сіз оны жеген кезде қалыпты диетаны ұмыта аласыз. Яғни диетадағы адамдар бұны шекпен пайдаланған дұрыс. Сонымен қатар қауынды көп мөлшерде қолдану асқазан ішек жолдарының бұзылуына әкелуі мүмкін. Қауын сонымен қатар көптеген тағамдармен үйлеспейді, әсіресе крахмалға бай. Қалай болғанда да диетологтар қауынды басқа тағамдардан бөлек жеуге кеңес береді. Ал оны жегеннен кейін 3 сағаттан ерте емес жеуге кеңес береді. Қауын қан құрамында жоғары болғандықтан диабетиктерге ұсынылмайды. Сонымен қатар гастритпен, асқазан ауруларымен, асқазан жарасы бар адамдар бұл қауынды мүлдем сақтықпен қолданған дұрыс. Видеом ұнаса лайк басып, комментария қалдырып, қазақша контентке қолдау білдіріңіздер. Сіздерге бұдан да қызықты видеоларды ұсынатын боламын.